Өткен демалыс күндері Орал қаласында ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына арналған Winterfest фестивалі өтті. Қалалық жастар ресурстық орталығы ұйымдастырған спорттық шараға жасөспірімдер мен жастар қатысты. Карантиннен зергіп, онлайн оқу кезінде төрт қабырғаға қамалған студенттер мен оқушыларға арнап қысқы фестиваль өткізу туралы идея авторлары қалалық жастар ресурстық орталығының мамандары. Олар әлеуметтік желіде үндеу тастап, замандастарын табиғат аясында таза ауада бас қосып, қысқы спорт түрлерінен сайысқа түсуге шақырған болатын. Атамекен лагерінде өткен Winterfest фестивалі осылайша 15-21 жас аралығындағы жастарды бір арнаға тоғыстырды. Ең бірінші біздер әлеуметтік желіге осы жарыс туралы, осы фестиваль туралы жариялаған кезде әрбір командалар өздері тіркеліп, өздері хабарласып, осы орталыққа бірге келген болатын. Біздің қалалық жастар ресурстық орталығы қатысушыларға арнайы автобустар ұйымдастырып, осы жерде асханаларды ашып, қазіргі таңда осы жастар арасында қызықты керемет көңіл күй сыйлау мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Қысқы фестивальға барлық 12 команда қатысты. Жастар ашық аспан астында таза ауада қызықты эстафета, кёрлинг, арқан тарту сынды ойындардан шеберлік жарыстырды. Қатысушылар дайын ба, қолдаушылар, кеттік! Жеңіске деген құштарлық көтеріңкі көңілке рухтандыратын патриоттық әндер. Сайысқа қатысушылар суықта тоңбас үшін ыстық шай мен тәттілер тегін ұсынылды. Бет қарған аязға қарамастан командалар арасында нағыз тартысқа толы сайыс өрбіді. Я хочу поблагодарить. Фестивальға келгеніме еш өкінбеймін. Таза ауада денсаулығымызды шынықтырып, оған қоса достарымызбен қызықты ойындар ойнап жатырмыз. Жаңа достар табуға да таптырмас мүмкіндік. Компьютер, телефон ойнап, үйде отыра бергенше таза ауада көбірек уақыт өткізген дұрыс деп ойлаймын. Маған бәрі де ұнап жатыр. Фестиваль сайыс түрінде оздырылса да, соңында достық жеңіске жетті. Ұйымдастырушылар жастардың көңілінен шыққан Winterfest фестивалін әр қыс сайын өткізуді дәстүрге айналдырмақ ниетте. Динар Жұмабекқызы, Алмас Адиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.